Рахманрахим. Ассалаумалейкум аға. Армысыздар. Ассалаумалейкум, құрметті көрермен. Аға, сұхбатымызды бастар алдында сіздің жауларыңызды құттықтағым келіп отыр аға. Жаңағы осы жазып жатыр ғой енді деген, сол айтып өрікті мынашал қуғынбай, мынашал деген не айтып жүр, аруақ деген жын деп жүрген адамдарды құттықтағым келіп отыр негізі. Өйткені аға, сіз сүріндіңіз. Кеше біздер деген сабырға шықтық, Абылай хан бабаның басын көтереміз деп, бірақ талғына келдік. Сүріндіңіз, қателестіңіз, осы туралы қазанымыз айтсақ, сол құтты болсын қуаныштарыңыз. Жаңағы деген осы ата жолы деген шірік, ата жолы жаман, ата жолы жаңағы адасқан деп жүрген адамдар бар арамызда. Мен кеше Абылай хан бабамыздың басын көтереміз деп шықтық, содан талғалмадық, қайтып келдік. Осы туралы әңгімеміз болады. Аға, неліктен болып кетті осындай жағдай біздер? Біз қазіргі бүгінгі өзіміз, біз мына бұрынғы өткен тарихтың көзімен де қарай алмаймыз. Адамда мына бүгінімізді түсіну үшін біз өткен тарихтың жағдайын түсініп, сонымен қарауымыз керек та. Біз тарихымыздан не өтті, қандай жақсылықтар болды, қандай қателіктер болды. Тарихта өткендердің бәрін біз қателікті ұғынсақ, біз онда мүлде біз басқа жаққа бұрылып алғанбыз. Тарихта өткен біздің бабаларымыздан өткен бұл жағдайлардың бәрін біз осы деп сол қалпында қабылдайтын болсақ, тауағда біз мына әбілістің қақпанына түскеніміз да. Сондықтан мынау тарихты терең зерттеп түсіну, оны соны халыққа соны ұсына білу, бұл мына қоғамдағы ақпарат өкілдерінің, яғни үлкендердің ісі болу керек. Бұл ел биліктің ісі болу керек. Бұған арнаулы қазақ халқында шығармашылық деген қауым бар да. 700-ден астам бізде ақын жазушыларымыз бар. Олардың бәрі осы айналып келгенде мына халықтың маң тапқан менен маңдай термен алған берген несібесі менен күн көретіндер. Ондай жағдай пайғамбарымызда да болған, Құранда ашықты айтқан сендер. Пайғамбарымыз сол арнаулы тарихты зерттейтін, болашақта мына аяндар көретін ғалымдарын, осындай сахабаларды өз бөлек соғысқа да қатыстырмаған, тастап кетіп отырғанда, сендер осындай өзің соған арнаулы мына құрбанды садақа бөліп оларды асыраған, олар мына Құран тек қана бір жаза салды деген емес қой. Ол зерттелген, сүннеттер жазылған, електен өткен, сөйтіп барып бізге осындай шариғат түрінде болып жазылып пайғамбардың өсиеттері болып амалдар болып қалды. Бұның бәрі сол ғалымдардың еңбегі еді. Бұндай қай уақытта болсын, мына қай заманда ел білуші болсын, олардың өзінше тарихшылар болған, олардың өздерінің көріпкелдері болған. Бұның бәрін өткенменен бүгінгі күні салыстырып, сонан бір белгілі бір шешімдер қабылдап отырған. Сол арқылы ғана бізде болашаққа белгілі бір қадамдар жасау, осындай алмалар болған. Өйткені біз әркім оны біз болашақты болжап, батыл шешімдер қабылдай алмаймыз. Осындай жағдайда мысалы әлем дағдарысқа түсті. Не себепті? Әлем біз көп болып парламенттік жүйеменен, халықтың ойыменен, пікірменен алып осылай басқарыламыз деді да. Осында халыққа не керек? Халыққа жайпы өзінің, әрқайсысының өзінің қарының тоқтығы керек, басының амандығы керек, дүниенің қызығы керек та. Өмірге келдім де, мынау осы жұрттан қалмай мен неге кімнен кеммін дегендей, халық қандай жағдайда болсын, дүние қызығында ол жарысу, ол заңдылық мінекей. Ел сол дүние қызығына соны жарыстырып, соған қызмет жасайтын ел билік, ол әбілістің ұрпақтары болып саналады. Осындай америкадандық дейді, мына әлем біз осыған кеп тірелдік. Сонан кейін дүние қызығыменен байлану ол әйелдерге тән істі. Мысалы қанды әйел ғұлама дана болсын, ол ұрпақ өмірге келгеннен кейін, нөмірі шебері өсіп өнгеннен кейін, ол қалай соны қызығын көру керек, яғни сол келісімде ұрпақтарымен балдар ер жетті ғой. Біреу әке болды, біреу шеше болды, соларменен келісімде өмір сүруге тырысады. Ол әйелге тән қасиет, әйелге тән ол даналық деп айтылады да. Біз онан қашып құтыла алмаймыз. Ал енді өмірде мынау алға басу, рухани тұрғыда мына адам түсінбейтін әрекеттерге бару, болашақты ойлау, бұл еркектердің ісі да.
Бұндай жағдайды кезде қазақта мына дәуірштер болған, сопылар болған, осындай әуелер болған. Олар бізге біз болашағымызда сендер осылай боласыңдар деп, біз орындамасақ та нақылдарын, аманаттарын қалдырып кеткенде астырлап. Мынандай жағдайда төртеу түгел болса төбеден келеді. Алтау ораз болса араз, ауыздан кетеді. Абай атамыздың қаншама зерттеп қалдырған әңгімелерінің бәрі ол кезде орындалған жоқ. Абай деген кезде бәрі жынды деді. Абай дегенді сабады, ол кім деді? Шәкәрім тауға қашып қырды, ол оттың басын тастап, осындай енді халықтан бөлініп, өзінше бір яғни жынданды деді. Бұл адам емес деген сияқты болды. Оған жазушылар қоғамдарда оны Шәкәрім кезінде шақырды, ортасын тартты, бірақ Шәкәрім бармады. Елбілікке шақырды, бармады. Себебі неге? Ол енді ол қоғаммен бірге ол өмір сүре алмайтынын білді. Ол басқаша, ол болашақпен өмір сүрді. Осындай жағдай қазақта да міне әз басына келді, бірақ біздің қазақтағы сол Абайдың, Шәкәрімнің кезіндегі әуелі әмбелерінің, ғұламалардың, өмірлерінің сол қалге кіріп, сол болашаққа бізге қалайда мына жарыстардың кәдімгі халықтың осы айтып жатқанымен келіспей, өздерінің ойларын осындай қалдыруға бізде қазір ондай үлкендік қоғам жоқ, жоғалды. Біздің ел билігіміздің бәрі, біздің осы әкім қараларымыздың бәрі айналып келгенде дүние қызығыменен байланды. Біз қазір осыменен қалайда енді дүние қызығын әлде де арттырамыз, біз әлде де жақсы осындай тұрмыс құрамыз деп, біз қазір табиғатпен де, енді табиғат деген өз Құдайдың өзінің бір бейнесі ғой, қарап тұрған, көрсетіп тұрған. Біз табиғатпен де санаспай, қаншама сынақтар түсіп жатыр, қаншама азаптар түсіп жатыр, осылардың бәрін алып келгенде білмен сұраймын, бұл неге, бұл қалай болды? Я, бұл атмосфераның осындай ана Азов теңізден көтерілген екен, сонан бір желген екен, сонан кейін Астана қират көткен екен дейді. Оны Астана мен екірді, Азовтың екіртісінің қаншама қала бар. Ол қалай соларға соқпай бірін Астанаға келіп соқ деген, бізге ондай жоқ. Мына жаңбырға да күн қазір мына қар жауып отса да, біз соны көреміз де таңғаламыз. Ол жазда неге қар жауады деген. Балалар туып жатыр. Иә, ауру балалар туып жатыр. Біз енді қазір 13% өсіп кеткен. Иә, балдарымыздың санына қараймыз да, ой, мына керемет, мынау қарасаң түрі керемет, аяқ қол түгел болды, ол енді адам болып кетеді дейміз да. Бірақ оның ішкі дүниесі қандай екен, ол ертең сенің осы барлық қылығыңды, бүкіл мынау өзіңнің меңгермеген тағдырың соған жүк болады, олар қайталанады, немесе ол тілі азып кетті, оның тегі азып кетті, ертең оның ұрпақтары мынанда азғындыққа түседі, сонымен жоғалады деген бізде ешқандай ой келмейді. Сонысының барысында қазір енді бір жағынан біздің ақылымызды өзің әр ұлттың өзің ақылдық деңгейі болады. Қоғамды, өмірді, өзің ортасын түсінесің. Біздің ақылдық деңгейіміз ешқашанда арабтық деңгеймен сәйкестерін келмейді, өйткенде біздің табиғатымыз, жеріміз, аң құсымыздың өз бөлек та. Біздің ата-бабаларымыздың өткен амалдар бөлек. Біздің ана өмір үшін күрестегі біз соғысымыз ол арабтар жоңғарлармен соғысқан жоқ. Арабтар мұнда ондай мына Қытай сияқты көршісі жоқ. Арабтарда біздің мына орыс сияқты осындай бір ненің арасында тұрған жоқ. Арабтар біз сияқты мына қаншама жеті түрлі нәсілдік өңгеп, сонан бір тараған мына тектің аманат мирасын ұстаушы емес. Біздің өзіміз тарихымыз бөлек қой. Сондықтан біздің өзіміз көзқарасымыз да, біздің ақылымыздың деңгейі де бөлек. Енді көрші отырған орыс деген, орыс халқы деген, орыс ойындағын істейді дейді, енді өнерлі халық қой. Олардың өзінің жүрген жолы бар, өздерінің бар, олардың ақылдық деңгейлері бөлек. Ол яғни ақыл дегенді біз ойлаймыз, ақыл деген мына біздің мына білімді меңгеру, біздің мына өмір тұрмыстағы жағдайлардың мына қандай амалдарын меңгеру жоқ. Ақыл деген не ол? Біз ақыл сол қандай заман болсын, қандай іс болсын, әр адамның өзінің сол нәрсеге бейімделіп адамдығын сақтау да, жанын сақтау. Ақыл жанға қызмет ету керек. Қандай мейлі біз осындай жанға қызмет ет, ақыл жанға қызмет ету керек. Ал енді жанның әрекеті, жанның орны сарай болсын, жан ақылға қызмет жасамайды ешқашанда. Ақыл жанға қызмет жасайды, керінше жан біздің тәнімізге, нәпсімізге қызмет жасайды. Өйткені біздің нәпсіміз, тәніміз егер де ауыратын болса, тәніміз басқа жағдайға түсетін болса, онан жан өзінің күйетінін біледі. Сондықтан енді не? Жан, бізде ақылымыз төмендеп кеткен кезде
жанға ақыл берілмегеннен кейін, жанға ақыл қуат қосылып тұрмағаннан кейін жанымыз біздің төмендей береді, төмендей береді. Тәніміздің қалауына қарай біз өзімізді ерік түрде жалаңаш жүреміз. Қалай болса біз енді тәніміз хайуан қайналғаннан кейін жан соған келіп қуаттар тауып беріп отырады да. Сен хайуандық деңгейге түссең, жан саған хайуандық деңгейде жан әлсірейді. Ол әлсірегенде жан әлсірегенде қандай? Жанның әлсіреуі әуелі қуатын жоғалту емес. Жанда ол ондай әлсіздік болмайды. Жандағы әлсіздік ол бір деңгейден екінші деңгейге түседі. Мысалы, адамның жаны қуатты дейді да, ең өйткені неге? Адамның жаны қуатты ол жоғарғы жүйедегі деңгейдегі мына өрістерге, құдайлық ақылға, қуаттарға жалғана береді. Яғни жоғары дәрежелі қуаттарды меңгеруге тән. Яғни ол неме? Ол ойлау. Оймен байланысты. Яғни ойлау қабілеті артық болады. Хайуан менен адамның ойлау қабілеті екеуі тең келмейді да. Бірақ жаны бәрі ұқсас. Хайуандағы жан тұр, адамдағы жан тұр, немесе ана тауықтағы, ана жыландағы жан бәрі ұқсас. Бірақ олардың деңгейі не? Олардың деңгейі осындай мына ой қуатын сіңіру деңгейі. Жәндіктердің бәрі олар ешқашан ойланбайды, олар сезімдік тұрғыда. Мінекей, сезімдік тұрғыда нені қалай сезеді, ана информация қабылдайды өзінде барымен, солай олар өмір сүреді жәндіктер. Ал енді хайуандарда ақыл бар оларда. Ой жоқ. Ақыл деген не? Ол мына ақыл іс-әрекеттен пайда болады. Яғни мына аңды кезінде ол былай ұсталды, ол жазылып қалды. Осы ақыл туралы бір тәжірибе жүргізген мына тышқандарға. Еуропаның ғалымдары өз ізденбаз ғой енді. Ғылымдық негіз Еуропада бар. Сол тышқанға ізденгенде әртүрлі ана көрінгенге егеу құйрыққа әртүрлі бір қиындық мына жәшіктер десем сонан өтуді үйреткен да. Ана тесіктен былай өтеді, мына тесіктен. Сонан өткеннен кейін дереу сонан Австрияға ұшып барып, сонда егеу құйрыққа сол жақтың егеу құйрығын ұстап алып, соған тәжірибе жасаған кезде ана еш қиындықсыз ананы бір меңгерген да. Сосын ойлаған қалай сонда бұл? Анау Еуропада біз жасаған тәжірибеміз мына жаққа қалай немен берілді деген. Яғни ақыл солай беріледі да міне. Анаған ақылды берілді. Ана қалай өту керек? Ақыл деген сол. Сондықтан біз енді ақылымыз неден бар? Біздің ақылымыз тарихтан пайда болады. Ата бабаларымыз кезінде осындай түрлі сынақтардан өткен. Бірақ біз енді қазіргі заман бүкіл әлемнің барлық салтын алдық қой. Алдын алғаннан кейін ондай жағдайда мысалы қазір телефон ұстап, я болмаса осындай мәшіне бір біз аталарым бұндай жағдайда өмір сүрмеген. Енді бірақ оның енді қиындығы бар ғой. Мысалы біз көлік міндің өзің белгілі құндықтарын жол ережесін сақтау керек. Анау істеп жатырмын, мынау енді амалдарын бәрін әлемнен алдық та, біз сол әлемнің енді өмір тәжірибесін қоса алдық. Ақылын алдық. Ақылын алдық. Бірақ біз ақыл... ақылын алдық. Біз енді қандай амалды Америкада мынандай жағдай болса, қазір жол ережесін деп біз алып жатырмыз. Қанып кейін ең мынау техникасы көп елдерде қалай басқарады жолды? Олар таяқ тастады да, қолын шошаңдап тұрады екен деді, біз сондайға айналып ақылын алып алдық. Біз бірақ ол бізге әдетімізге, біздің адамдығымызға сәйкес келе ме деген бізде ой жоқ. Біз қазір енді жүрген кісілер көбейміз ғой. Біз енді әлемдерде ой мына мемлекеттер дедің осы керемет, олар осындай парламенттік жүйемен басқарып жатыр деп мынандай заңдар, солардың заңдарын бәрін көшіріп алдық. Бірақ біз қазақпыз. Біз діліміз, біздің адамдығымыз, біз табиғатқа деген көзқарасымыз, бұл тарихымызда бұл басқаша деген бізде ой жоқ. Бәрін көтеріп алдық та, осының бәрін енді қазіргі біз ең бір ақылды осыны ел басқару ішіндегі ол кім болып тұр? Ол қазір Әбләзов болып тұр. Ол неге? Ол сол жерде оппозиция, ол сол жердегі көріп отыр ғой. Әркім не? Ол сол шетелде көріп отыр қалай басқарылып жатқан. Солардың бәрін ол арасында жүріп, соны көшірмесін бізге айтып жатыр. Мынай болған кезде былай болады екен. Ол енді бұл деп отқан сол жерден ең жақсы нәрсе деген шетелде жүріп, соның бәрін оқып көріп, соны айтып отыр. Біз қазақ елінде осындай қылсақ, біз дәл сондай боламыз деп. Бірақ біздің табиғатымыз, діліміз, бізге Құдайдың берген жобасы, бізге берген адамдық бір басқа, ол бізге сәйкес келмейді. Оныңдан қарама қарсы қайшылықтар туады деген ешқайсында ой жоқ халықта мінекей. Осыдан жағдайында осын. Енді
айналып келгенде мына әруақ деген туралы ұғым ол арабтарда жоқ. Жоқ, жоқ. Иә. Өйткені Құранда оны ашқан сендерді қортатып қойып жараттым. Ей Мұхаммед, сен дінісіне қойдым деген. Дінісін деген шариғат қой. Ал енді құдайсы, онан да жоғары қазақта құдайсы деген бар. Құдайсы, яғни құдайсыз құрайсынбайды. Не нәрседе құдаймен басталып, құдаймен аяқталады. Сол екі ортасын жалғау үшін бізге енді не керек? Сол құдайлық ақыл керек, бізге ой керек. Біз мінекей басын білеміз. Басын әркімде өт, әке-шешесінің туғанын бәрі де біледі. Бірақ оның ар жағында ол оған дейін қалай келгенін біз мына ұмытып қалдық та мінекей. Бұрын аталарымыз оны айтып кеткен. Біз қаяқтан келетінімізді, қалай пайда болатынымызды. Сол сияқты енді біз енді ақыретке біз өлетінімізді бәріміз де білеміз. Бірақ сол өлгеннен кейін енді қалай сұралатынымызды біз алтта арабтардың кісілері копиясын алып алдық та. Арабтардан айтып отыр, сендерді қортатып топтым ғой деп. Құранда айтқан, Ибраһим пайғамбардың құлшылықтары өздеріне, Ибраһим қауымының. Олар сол өзінің десінен ғана сұралады. Сендерден ол сұралмайды деген де. Біз енді қазір араб сияқты сұраламыз, біз араб сияқты осы ақыретте өмір сүреміз деген қосының бәрін алдық та енді біз өзіміздің мына құндылықтарымызды, біз өзіміздің болашағымызды балта шапқан халықпыз. Яғни Құдайдың құдіреті, бүкіл ғылымы, амал әрекеттерінің бәрі аруаққа айналады, аруақ арқылы басқарылады, Құдаймен көрді де аруақ дәнекер болып тұрады, оны Құранда біз деп айтқанды, біз соның бәрін жоғалтып алдық та, осындай дүбәрі, осындай ұлтқа айналдық. Яғни біз ұлт емеспіз қазір. Бізде әртүрлі нәсілдерден тұратын тек қазақ деген аты бар, осындай бір халыққа айналдық. Біз халықпыз, тобырмыз қазір. Сондықтан әрбір өзі тобырлық, топтың өзінің көшбасшылары бар. Яғни ұстайы дейді ғой. Қасқырлардың өзі қарап отсаң, бәрі аты қасқыр болған мендер, олар өздері топ құрады да. Олардың өздерінің өзінің өмір сүретін ортасы бір-біріне кірмейді. Деңгейі бар. Иә, өзі бірінің жаңа тұрған жеріне екінші бармайды. Мен ол қасқыр болған. Біз сондай болдық. Яғни өзіміз тобырқан, біреуіміз партия құрып алдық, біреуіміз сонан кейінгі қазір енді мынау шығармашылық дегенде бір жақсы да бүкіл сайттар ашылып қойды. Әлем тұрғыда біз енді мына Facebook-ымыз бар, Instagram-ымыз, біз ойымызды еркін айтуға жеттік та, ойымызға келдік. Сосын десем, біз үйде қатынымызбен ұрыссақ та, баламыз айтқанымызды алсақ та, я көршімізбен таласақ та, осы біз ыза, кек, ашуымызды аламыз да, қалам ұстаймызда соны ақтарамыз елге. Яғни біреуді өш аламыз да, қатынымызға әліміз келмейді. Біз баламызды жұрттың қатынынан өш аламыз. Баламызға әлімі біз жұрттың қосында сосын бәр, сол қалай ол үйінді түзелмей жүріп, біз ел түзеу тұра ақыл етті. Мына бақытсыздардың бәрі ақыл етіп кетті да. Енді қандай адам, қандай ақыл алатын болса, біз сол дәрежеге деңгейге жалғанамыз. Яғни біз енді осы бақытсыздықты, жамандықты, өзіміздің басымызда болып жатқан қайғы қасіретті жұртқа таратудан біз рахаттан ләззат аламыз да мінекей. Жұрт дүйім. Осындай жағдайда не болды? Бұл яғни өмір деген ақ пен қарасын таласынан тұрады. Осы ақ пен қарасын қазақ халқы қазір қараны көбейтуде, қарақты көбейтуге біз жаппай қоғам болып соған белсене кірісіп кеттік деп ақты жойып жатырмыз. Яғни мынандай жағдайда енді оны қалай түсіндіруге болады? Алла тағалаға нұр деген ол беріліп жатқан несібе ғой. Біздің болашағымызға мына табиғат бәрі соған бейімденіп бізге сол мына аңдар өсу керек, табиғат шөп бәрі ол азық болып бізге қайтадан келу керек та. Соған Алла тағала нұрды тек қана адамға түсірді, бүкіл табиғат түсірді. Міне сол табиғатта сол тұрған несібені біз соның ішінен енді Алланың сөзімен қоректенеміз. Яғни біз тамақ жесек те, біз мына шөптен болсын қайдан нәрсен болса, біз соның ішіндегі сөзден құрықтанамыз. Қалған нәрсенің бәрін ана нәжіс қып шығарып тастаймыз. Міне судың ішіндегі су, біз су ішетін болсақ, сол судың ішінде таза үндер, сөздер болса, бізге сол сөз қуат болады. Неге әулиелердің басында бұлақтардағы сөздер, сулар бізге шипа болады. Олар қатпайды қыстың күні, біз соның ішінде ерекше жазыла бастаймыз судан.
Ал керінше біз мына қазіргі осы хлорланған бүкіл мына қабатты үйлерде тұрамыз да, сол трубамен келеді, ол трубамен келген сен төмендегі көршің ұрсып жатыр, онан кейін төмендегі көршің ол ойнас жасап жатыр, онан қасы осындай осындай ананың бәрі ақпаратынан труба арқылы суға жазылды ғой, біз соны суды ішіп отырмыз. Біз ерікті түрде осылай жалғанып тұрмыз да, біз бәрі айналып келгенде сен қандай жағдайда өмір сүре бер, біз бір бірімізге тәуелдіміз. Біз ақпарат түрде соған жалғанып тұрмыз. Осындай жағдайда біз енді қаралықпенен көбейтуге, біз соған қызметке әбілістің бір ұрпағы шайтанның жамағаты болып тұрып алдық осындай. Бұның бәріне енді не істейді? Осындай біз төмендей бастан, біз хайуандық үшін тонан жәндік деңгейге әйелдеріміз бәрі қазір жәндіктеніп кетті. Міне, оны Құранда ашықтан ашық ол аят тұр. Қол ондай қиямет мезгілде жәндіктердің іш тастағанын көресің деген. Яғни де біздің әйелдеріміздің бәрі жәндіктенді, енді қазір мына аборт, іш тастау, осының бәрін де біздің кәдімгі көбейіп көбейді міне, іш тастаған. Емізушінің емізген ұмытқанын көресің деген сөз. Қазір мына Қызылордада тексерген екен, 70-80% өмірге ұрпақ алып жатқан әйелдеріміздің сүттері ашып кеткен, ана бала емуге жарамайды екен. Міне емізушінің еміз көріп тұр ғой енді, бұл біздің тұрған дәлелденіп тұр. Бірақ соны біз мойындағымыз келмейді да, жүрегіміз қабылдамайды. Өйткені оны жүрегіміз оны қабылдап тұратын қарсылық тұр да. Адамдарды деген мас түрінде көресің. Олар мас емес, ол Алланың азабы қатты деген. Яғни қазіргі Алланың азабы деген не? Алла азабын бізге нұрмен беріп жатыр да. Қараш, нұрмен беріп жатыр. Алланың мейірімділігі сол, бізге Алла тағала бізге басқа жағдаймыз. Алла бізге нұрмен беріп жатыр азап. Өйткені неге? Алла өзінің хайбат күшін жаратып қойған қаралықты. Біз сол қаралықты көбейіп, қазір сол сөзімізде қара, ісімізде қара, ойымызда қара, амалымызда бәрі қараға кетті ғой, төменде хайуандыққа айналғаннан кейін біз сонымен жүктеліп жатырмыз. Қара қуатпенен. Біз қазір қара қуат ішіміздің бәрі толды. Іші толған кезде адамның іші пыса бастайды да, соғасын неше түрлі ойын сауық сондай құмар болады. Біз сондаймыз қазір. Ішіміз пысады да, біз енді біз жалғыз бір жерде қала алмаймыз. Бізде өзіміз де жалғыз қалсап түрмеге түскендей боламыз да. Бізге өзіміз ортамыз келеді да, бізге сосын қалаңдап отырамыз, кім той жасайды екен, кім пиво ішу керек, кім бильярд ойнау керек, телевизорды қарсы ойнау керек, болды ішіміз жүре алмаймыз. Өйткені сосын біз ана көгіл терезін бізге анау саясат ана дін керек жоқ. Бізге не керек? Кім дүние туралы айтады екен, ана көбейтеді, ертең сен осындай дүниең кім қатындарға барғанын айтады, күлдіреді, күлкі қосын іздеп кетті. Өйткені біз ішіміз анаған толып қалды. Ішіміз толып қалғаннан кейін біз енді соны іздейміз. Соны өйткені оны таратуымыз керек, сыртқа шығаруымыз керек та, соны тарататын ортаны іздейміз. Міне осындай жағдайға біз түскеннен кейін Алла бізге нұрын беріп жатыр. Нұр болған кезде ол мына ішіміздегі нәрселер жана бастайды. Ішіңе Алланың сынағы дейді, ана сынағы дегенде біз ойлаймыз Алла бізге бір азап жоқ. Алла бізге азап бермейді. Соны нұрын берген кезде ішіміздегі жана бастаған кезде біз қарлай қара таппай тиісетін адам іздей бастаймыз. Қатынымыз құрсамыз, қатынымыз өзінен өзі отырады да, саған сәл нәрседен сен ақша таппайсың дейді, сен әйтеу сылтау табады да, мінекей оттың басы бүліне осының пайда болып жатыр. Тағдыр Алланың нұрынан пайда болып жатыр мінекей. Осы қазір нұр түскеннен кейін осы қаралықтар жанғаннан кейін мына қардың суықтық болып жауып жатыр жаздың күні. Осы осындай апаттардың болып жатқаны, сондықтан соның бәрі көрсің, кешегі мына арыстағы жарылып жатқан осылардың бәрі қайықтан пайда, Алланың нұрынан пайда болып жатыр. Біз сол жердегі арыс халқында қара жүктер әбден еңсесін басып жатқан кейін Алланың нұр түсті, оған соны жағу үшін сөйген снарядтар жарылды, екі адам өлді ғой, бар болғаны. Қаршығы қырылып қалған жоқ, қан бірақ келінсе анаға дүниеге ашылған біреуінің үй өртеніп, біреуіне дүниеге ашылған іштегілерін жақты, бір жағынан өлім деген еске түсті. Мынадан біз өліп кетуіміз мүмкін еді ғой, мынадан үйден шыға алмауы мүмкін еді деп сол кезде құдайға шүкіршілік жасау керек те, алла тағала бізге өмір беріп бізді қорған. Оның есесіне алтыда бұның бәрі ел билігі кінәлі, ана снарядты жинап қойған, оны уақытында алмаған, бұның бәріне кінәлі кім? Біз кінәліні соны өзімізден іздеп кеттік те,
тағы да Құдайға қарсы шығып, қаралықты көбейттік. Бұдан не болды? Енді арыс су тасиды. Арыс тасиды енді. Бірақ ол арыс қаласын ала ма, әлде басқа жерде ала ма? Енді басқа жерде алса, егер арыс қаласын алса түсінеді, бұл қаяқтан пайда болды деп. Бірақ ол арыс емес, басқа жерде алатын шығар. Түркістанда ол су тасиды, халық соны тазардап келіп жүрсе. Бұл неге? Біз от апатынан қорықтып едік, оны қорыққан жоқпыз, енді су апаты келіп тұр. Осында бізге Алла Тағала біздің әрбір амалымызға жауап беріп түсінді. Мына табиғат мерватыр, бірақ біз оны қабылдауды қойғанбыз. Енді осындай жағдайда біз қалайда бұндан құтқару жолын ізденіп атқандарымыз бар арамызда. Бұл жал бәріміздер ақмақ емес қой. Бұл өзінің оттың басына қарап, өзінің ұрпақтарына қарап, мен қайда болам, ертең кім болам, ертең 3-4 ұрпақтан кейін мен ұрпақтар не болады деген сияқты ойланып, ішіндегі осы өзінің Алла Тағаланың берген ғылым дәні бар ғой, сол түртіп ізденіп атқан, мына соның бір өзіңсің мінекей.